Қазақстанда 10-шы рет Каспий жұма бүкіл халықтық тиімді зат сатып алу мерекесі өтті. Мерейлі мереке тұтынушылар мен бизнес үшін қалай өткенін тілшіміз айтып берсін. Бірнеше жылдың ішінде ғана Қазақстандағы сауда күрт өзгерді. Көлеңкелі айналымның орнына ашық сату, базарлар мен бөліп төлеу кезінде жиналатын топтың орнын тегін жеткізу арқылы онлайн сатып алу басты. Бұл өзгерістің негізгі жетекшісі біздің тиімді сауда туралы көзқарасымызды түбегейлі өзгерткен Каспий жұма бүкіл халықтық сатып алу мерекесі болды. Жалпы үлкен рахмет Каспийге, неге десеңіздер, Каспий жұманы бізге көп ыңғайлы себебі бұл жерде адамдарда бөліп төлеуге мүмкіндігі болады. Каспий жұманы адамдар өте қатты күтеді. Ай сайын, мысалы, әр жұма сайын айына 2 жұма болып тұрса, ол да ыңғайлы. Каспий жұмаға дейінгі күндерде сауда бірыңғай болып өтеді. А Каспий жұма күні саудамыз 1,5 есе, 2 есе көбейіп кетеді. Кәдімгідей ол байқалады. Каспий жұманы біздерде күтеміз. Қасымдағы құрбыларым Каспий жұма туралы көптеген ақпараттарды маған айтып берді. Олар Каспий жұманы 2-ші жылы қолданып келе жатыр. Өзім осы жылы 1-ші рет қолданып жатырмын. Өте ыңғайлы. 2 жылға немесе 1 жылға бөліп төлейсің. Менің ойымша Каспий жұма 4 мезгілде болса өте тиімді деп. Онлайн сауданың өсуінің арқасында жеткізу саласы да табысты дамып келеді. Бізде жай күні 7-8 мың көлемде заказ болса, Каспий жұма кезінде ол 2 есеге көбейеді. 13-14 мың, 16 мыңға дейін баруы мүмкін. Уақытылы жеткізу үшін біз барлық күшті саламыз Каспий жұма кезінде. Каспий жұманың бізге тиімділігі, заказымыз көп болады. Заказ көбейген себепті ақшамыз да көбейеді. Ақпанның суық күндері қазақстандықтар үйден шықпай-ақ затты тиімді сатып алу мүмкіндігіне ерекше қуануда. Мен осы Каспий жұмада осы тоңазытқышты заказать еттім. Ол өте тиімді мен үшін. Себебі 260 мың теңге әркімнің қолында болмайды. Сол үшін мен оны Каспий жұмадан алдым. Әр ай сайын 10 мыңға төлеп отырамын. Мен үшін ол өте жақсы әрі тиімді. Каспий кезет сонымен қатар бірнеше мың Каспий постаматтан құралған тұтас желісін қалыптастырды. Тіпті шағын елді мекен тұрғыны да тапсырыс беріп, сатып алған затын өзіне ыңғайлы уақытта ала алады. Мен бәрін алудың Каспий жұма арқылы бәрін ақырында жетейін. Мысалы 200 мыңға аласың затты, оны 24 айға кішкене ақшасы аз шығады, білінбейді. Алған затын қолдана бересің де, ақшасын жетейін төлей бересің. Кеше түстен кейін заявка берген, бұның 24 сағат ішінде алып отырмын. Блендер алғам. Рахмет, Каспий постамат ыңғайлы өте жақсы. Қолма-қол ақшасыз айналым неғұрлым көп болса, экономика соғұрлым ашық болады. Бюджетке түсетін салық түсімдері артып, жаңа жұмыс орындары ашылады. Ал сатып алушылар артық төлемсіз және отбасылық бюджетке салмақ түсірмей, тиімді зат сатып алу үшін әр Каспий жұманы күтеді.